мына қыз тағы да не істеп тұр деп ойлаған шығарсыздар. Мен бүгін сіздерге сиқырлы қақпа жайлы айтам. Яғни мына допты айналған сайын біздің қақпамызда қозғалады. Теңбіл доптан шын шеберлерді анықтау үшін Еурокөз айдары тағы бір қызық ұсынады. Дәл осылай ұстап тұрып, 10 рет айналу керек. Айналып болғаннан кейін бірден мен 10 деген кезде қақпаға қарай тебу керек. Егер ішіне кіріп гол салсаңыз, мен сізге бір сұрақ қоямын. Осы болып жатқан Еуроға байланысты. Егер жауап берсеңіз, сыйлық ұтып аласыз. Көрейік. Қане, бастайық. Жақсы, рахмет. Байқаңыз, байқаңыз, құлақ қалмаңыз. Тен-тен-тен-тен! 9. 10. Кішкене ғана қалдаға, е? Кеміңіз! Он! Тебі көрек, тебі көрек! Ой-ой-ой, кеме қалды. Біреу қалды? Тоғыз қалды, біреу қалды. Он! Ол, қане тебі. Он! Ой-ой-ой-ой-ой, кішкене. Асықпай тебі. О, кірді. Гол! Сізге қазір бір сұрақ қойылады Еуроға байланысты. Осы Еурода ең жас футболшы мен ең үлкен жастағы футболшының есімін атауыңыз керек және жастар. Ең жас Ямал, Испания. 16 жаста, 2007 жылғы. Ал ең жоғары жас ол Пепе, Португалия. 41 жаста. Е? Дұрыс? Еуро көрдіңіз ба? Иә. Қай құрамаға жанкерсіз? Англия. Англия? Англия жеңеді деп ойлайсыз. Жақсы көресіз ол құраманы. Иә. Ендеше сізге сыйлық бар біздің Таң Шолпан бағдарламасының атынан. Онда сізге иә Лайф футбол дүкенінен. Иә. Англия құрамасының жейдесі. Рахмет. Все, мин размер. Я? М? Кто он? Джакса. Джарайсис, вот так.